Елімізде коронавирусқа шалдыққандарды оңалту шаралары басталды. Бұл іспен Бурабайдағы өкпе және тыныс алу жолдары ауруларының республикалық реабилитациялық орталығы айналысады. Нысанда жылына 4000-ға жуық адам ем алатын болса, енді олардың қатарына осы жазда COVID пен пневмонияның құрығына іліккендер де қосылды. Коронавирус індетіне шалдыққандардың бірі 70 жастағы Ғосман Ақсақал. Қария 3 апта бойы қатты ауырған. Жаратқанның жазуымен жаман індеттен дәрігерлердің арқасында ғана аман қалдым дейді ол. Вирустан өкпесі зақымданғандықтан жергілікті мамандардың жолдамасымен осында келіп отыр. Шын айту керек, өте ауыр болды. Мұндай жағдай еш уақытта бастан өткізбеген адам қиын болды, шын айту керек. Содан менің бір керемет осы ризашылығым, мынау дәрігерлердің ерлігі дегеніңіз, азаматтық ерлігі дегеніңізді ерекше айту керек. Бұрын мынау жанымыздың, тәніміздің сауында мән бере бермейді екеміз ғой. Енді Құдай жазып сол 20 күннен кейін емделіп шықтық. Осында ем алып жатқандардың көбі Ғосман Ақсақал секілді қауіпті вирустың қармағын іліккен жандар. Арасында онсыз да бұрыннан бері өкпе және тыныс жолдары қабынғандар да бар. Ең бастысы олардың барлығы 14 күн бойы оңалту шараларынан тегін өтеді. Ол үшін әр облысқа мемлекет есебінен ай сайын 20 квота бөлініп отырады. Яғни осындай дерті бар адамдардың бәріне реабилитация қарастырылған. Ол кісілер мысалы әр жерде өздері тіркелген болатын болса, өздерінің емханалары арқылы осы путевканы алуға болады. Біздің оңалту орталығынан бізден квоталардың барлығы денсаулық сақтау басқармасына барады аймақтарға, сол жерден олар емханаларға таратылады. Емханалар өздеріндегі жаңағы дәрігерлері әр науқасты осы жерге аударуға мүмкіншіліктері бар. Осындай мүмкіншілікті пайдаланып отырған пациенттер оңалту шараларына дән риза. Бірінші рет осы реабилитационный центрге келдім. Өзіміз өкіметімізге мың рахмет айтам. Осында біз сияқты пенсионерлерге осында жағдай жасап, тегін путевкамен келіп, осы жерде ем алып жатырмыз, ем алып жатырмыз, жақсы тамақтанып жатырмыз. Енді өкпе және тыныс ауруларына бөлек коронавирусқа шалдыққандарды оңалту үшін медициналық сақтандыру қорынан 1 миллиард теңге бөлініп, қосымша квоталар пайда болмақ. Олар үшін арнайы ем-дом да қарастырылады. Ал әзірге пациенттер фито және галотерапия, физио емдеу және ингаляция әдістерімен ем алып жатыр. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24.